Құрмет көрермендер, бүгін біз сіздерге Wildberries жайлы айтқымыз келеді. Санкция деген бізге не қанайды, қызықтырмайды. Бұлай есептемедік, жетеді 20-30 миллионға дейін, 40 миллионға дейін кейде товарына, сұранысына байланысты біз сала береміз. Енді Wildberries жайлы айтсақ, өзіңіз қашаннан бері айналысып жүрсіз, қаншалықты бұл тиімді нәрсе? 7-8 товарды қою керек. 3800-ден келсе сіздер 8000-ға сата аласыздар. Бархолкке келдіңіз, Wildberriesке салдыңыз, үйге бардыңыз, тапсырыс түсіп отыр. YouTube'да көп мағлұматтар, бірақ алаяқтар да бар ішінде. Барлықтарыңызға сәлем, есімім Еркебұлан Бекқалиұлы, бұл бизнес таңдау арнасы. Құрметті көрермендер, жалпы тақырып бойынша көбісі келуі мүмкін. Неге бұндай тақырып қойдық десек, себебі бізде осындай Жиздуха сияқты басқа да сериалдардың просмотры бар 7-8 миллион қаралым. Енді көп адамның уақыты 30-40 минут уақыты былай айтқанда босқа кетті деп те айтуға болатын шығар. Бірақ көңіл көтерді дегенмен де қазіргі таңда көңіл көтеретін, демалатын көп уақыт жоқ. Барлық қызмет жасау керек, жұмыс жасау керек, табыс табу керек деген сияқты. Енді бүгінгі видеоға келетін болсақ, біз бүгінгі видеоны арнайы сіздер үшін түсіріп отырық. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз бар, және де оның 50 мыңдық сыйлығы бар сіздерге арналған. Сондықтан бүгінгі видеоны соңына дейін көріңіздер. Енді біз барынша сіздердің көңілдеріңізді көтермесек те, бірақ сіздерге осындай видеоларды сыйлау арқылы сіздердің табыстарыңыз өскенін қалайтын едік. Сіздердің бай болғандарыңызды, бақуатты болғандарыңызды, және де пайдалы контенттің, қазақша контент, пайдалы контенттердің дамуына үлес қосқымыз келеді. Құрмет көрермендер, бүгін біз сіздерге Wildberries жайлы айтқымыз келеді. Wildberries жалпы 6 мемлекетпен жұмыс жасауға үлкен тиімді маркетплейс. Қазіргі таңда біз енді көп ойландық, негізі бұл нәрсе дұрыс па, дұрыс емес па, Wildberriespен жасаған қаншалықты тиімді, тиімсіз, Каспиймен салыстырдық. Негізінде өте тиімді екен Wildberries. Неге десеңіздер, шамамен 150 миллион мен 180 миллионның арасында халық көрермендер бар. Ол жерде сіздің салған товарыңызды 180 миллион халыққа ұсына аласыздар тікелей. Және де ең бастысы, бізге көбісі комментарияға жазады ғой, неге шетелден Түркияның товарларын аласыңдар, Қазақстанға кіргізесіңдер, неге Қытайдың кіргізесіңдер, неге қазақты дамытпайсыңдар, қазақты бай қылмайсыңдар, неге басқа мемлекеттерді бай қыласыңдар дейді. Енді сондай жандарға арналған бүгінгі видеомыз жалпы Қазақстанда өндіріп жатқан дүниелерді, өнімдерді Wildberriesке салу арқылы, немесе Қытайдан товарды алып келіп, соны Wildberriesке салу арқылы бүкіл СНГ-ге таратуға мүмкіндігіңіз бар. Және де бір кісі бізге комментарияға жазады, Қожа деген кісі, қателеспесем, сол кісі үнемі видеоның астына жалпы мына товарный бизнес, оның ішінде машина, көліктің запчастары туралы айтасыздар ма деп айтады. Бүгінгі видео дәл сізге арналған. Енді біз әр тұтынушыны, әр көрерменді бағалаймыз, құрметтейміз, және де сіздердің комментарияларыңызды міндетті түрде оқимыз. Сондықтан комментария жаза кетіңіздер, біз сіздердің өтініштеріңізді орындауға дайынбыз. Енді Wildberriesке келіп тоқталатын болсақ, ең бастысы Wildberriesте өзіңізге дұрыс бір саланы таңдап алу. Кез келген нәрсені сатар кезде алдымен конкуренттерді зерттеу керек, оның қаншалықты аудиториясы бар, қанша адам алу мүмкін, және де себестоимость қанша, маржасы қанша, және де қанша рентабельность болады. Соны да толыққанды есептеп, осы Wildberriesке кірсеңіздер болады. Ең бастысы анализ жасау. Және де екінші, суретке дұрыс түсіру. Wildberriesте қатты қарайтыны бұл суретке түсіру екен. Егер де өніміңізді сапалы түрде, сапалы камераға, сапалы телефонға түсіріп, неге Wildberriesке салатын болсаңыз, онда сіздің табысыңызды, салаңызға деген сұранысы арта түсетін болады. Және де описанияны міндетті түрде дұрыс жазу керек. Ол да өте маңызды. Ең бастысы нөлден бастауға болады. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз жалпы Берік аға сіздерге қалай нөлден бастауға болатынын толыққанды көрсетіп беретін болады. Және де 50 мыңның товарын сіздерге сыйлыққа береді. Сол товарды салу арқылы сіздер алғашқы сатылымдарыңызды жасай бастайсыздар. Және де бұл жерде артықшылығы, мысалға Wildberriesке сіз товарды салдыңыз, сіздің қолыңызда товар болмаса да, сіз алдын ала тапсырыс алып, содан кейін барып Wildberries арқылы сатылым жасай беруіңізге болады. То есть сіздер нөлден бастау кәсіпті осылай бастай аласыздар. Бұл енді Берік аға бізді бүгінгі кейіпкеріміз. Ол сіздерге енді оратор емес, жақсы сөйлей алады деп те айта алмаймыз, сіздерге толыққан түсіндіріп береді де айта алмаймыз. Бірақ ол кісі бізге хабарласқан кезде айтты, Еркебұлан, мен Wildberries арқылы айына 8 миллион оборот жасап жүрмін. Бұл өте жақсы платформа екен. Қазақтың барлығы кіріп, көпшілігі осы арқылы сауда жасап, неге барлығы байымасқа, неге мен сияқты жасамасқа, мен барлығын көрсетіп беруге, толыққанды практика жасауға барлығына дайынмын. Өзінің арнайы
арнайы сабағын ұсынып отыр. Ол сабақта сіздерде 7 күн бойы теориялық сабақ болады, және де 2 күн практикалық сабақ болады. То есть ол өзінің қасына алып жүреді, және де толыққанды көрсетіп береді, қай жерден товарды алу керек, оны қалай салу керек, қай жерге өткізу керек. Бұл керемет сабақ. Және де соңында сіздерге арнайы 50 мыңның товарын береді. Сол товарды сатып, сол салған ақшаңызды бірден шығарып алуыңызға мүмкіндік бар. Қысқасы, сұхбатты видеоны соңына дейін көріңіздер, ұнаса лайк басыңыздар, достарыңызға таратыңыздар. Әрбір қазақ байда бақуатты болу керек. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз Берік аға. Берік ағамен сұхбатты көрейік соңына дейін. Менің есімім Берік болады. Біз осы Кенжехан базарында автокөлік жабдықтарымен айналысамыз, құрал жабдықтарымен. Автокөліктің ішінде мына Nexia көлігі өте тиімді көлік, былай эконом класстағы, сұраныстағы көлік. Өйткені қоғам осында, осы қоғамның қазір тұтынып жатқан осында көліктері. Өйткені бұл көліктің эконом жағынан, коммерс жағынан өте халық көп қолданады. Бізде енді осы запчастар кәдімгідей нан сияқты өтеді ғой, былай айтқанда. Өте тиімді. Мен кеңес берем, егер де кімде-кімнің ақшасы болса, 2 миллионнан жоғары, осы бір кішігірім бір бутик ашып алып, осы Nexia көліктерін жабдықтарына әкеліп қойып, қалаған кез келген қаладан мысалы базарда отырып істеуге болады. Өйткені қай ауылда болсын, не болсын, осы Nexia көліктің жоқ дегенде сол ауылдың бір 20-30% Nexia көлігін айдайды. Өйткені өз халқымыз сондай деңгейде қазір. Сондай деңгейде халықтың өзі аяққа тұратын осы көлік негізі. Осы Nexia көлігін көбінен аренда беріп айналысады. Одан кейін жаңағы тандырға не қылады, доставкаға, сондай бағыттар көп Nexia көлікті пайдаланатын. Товардың қанша түрі бар сіздерде? Ой, товардың түрі көп қой. Мына жерде толық қамтамасыз ете аламыз. Nexia көліктің кез келген несін біз доставка бере аламыз аймақтарға, кез келген аймақтарға. Біз енді бұл өзіміз көрші мемлекетте шығатын болған екен, санкция деген бізге не қанайды, қызықтырмайды. Құдайға шүкір, өзбек ағайындарымыз бар, бізге келіп жатыр. Бұлардың кейбір запчастары, кейбір жабдықтары иномарканың жабдықтарына келеді. Оны бірі білсе, бірі білмейді. Мысалға айтып кетейін, бензин насос Toyotаға келеді. Кейбір Toyotаларға. Енді Toyota айдайтын кісілер енді келі мүмкін, сарокопқа бола ма деп. Онысын білмеймін, бірақ Toyotаға мен 1-2 кісілерім алған. Ал ол Toyotада магазин сатып тұр, ол 4 есе бағасын сатып тұр. Ал бізде ол өте арзан. Ол Nexia көліктің заты болған екен, бізде өте арзан. Бұлай есептемедік, жетеді 20-30 миллионға дейін, 40 миллионға дейін, кейде товарына, сұранысына байланысты біз сала береміз. Енді Вайберс жайлы айтсақ, өзіңіз қашаннан бері айналысып жүрсіз, қаншалықты бұл тиімді нәрсе? Енді Вайберс мен өзім әуел басында ескемде, мен бұл интернет магазинге аса бір құныққан емеспіз. Енді біз базарды көрген адамыз ғой. Базарды көргеніміз қолмен ұстап, қолмен беріп үйренген екен, бір Вайберс, интернет, Инстаграм деген бір аса бір құнықпаймын. Бірақ енді Вайберске өткен жылы декабрьдің орталарында бір кісі бізден осы жабдықтарды алып, Вайберспен сатып жүрмін деп айтқан болатын. Бірақ енді мен ойладым, аса бір пайда көріп жүрген жоқ шығар деп. Бірақ сөйтсем, бұл Вайберспен де үлкен табысқа жетуге болады. Вайберс арқылы. Бұл мысалға, енді мен байқағаным, автокөліктің запчастарын Вайберсте көп сата бермейді біздің Қазақстанда. Көбінен жаңағы киім, анау-мынау, жаңағы техникалық үй жабдықтарымен ғана көп байқағаным. Егер айналсам десеңдер, автокөлікке, Вайберске автокөлікпен кіріңдер. Көбісі Вайберспен айналысуға кішкене қорқақтайды екен, және де оның да өзінің себептері бар. Негізінде Вайберстен пайдасын айттық қой. Кемшілігін айтайықшы, қандай бір кемшіліктері бар Вайберстің? Вайберске өзіне тоқталатын болсақ, Вайберс компаниясы бұл Ресей нарығында тіркелген. Яғни біздің көретін пайдамда бәрі налогтар сол Ресейге түседі. Ресей Федерациясына түседі. Үлкен ауқымды компания, Ресейдің бойынша номер 1. Вайберсте кемшіліктері, бұл Вайберске тіркелгенде дұрыс тіркелу керек. Көбісі қателеседі, тіркелмейді. Енді бір жағынан негізі оқып, курсын алып, барған тиімдірек деп айта аламын, өйткені сіз қателікке жол бермейсіз. Егер өзіңіз тәуекел барып не қылатын болсаңыз, үйренетін болсаңыз, ол да болады. Бірақ
қателіктер жасайсыздар, бірақ қателік жасап жөндеуге тырысасыздар. Егер мен былай айтатын болсам, қателіктерді айтатын болсам, жаңа Ресей нарқы істейтін болған екен, Ресей нарқымен ол жақта теңге болмайды, рубль нарқымен жұмыс істеу керек. Рубльдің курсын біліп отыру керек күнделікті. Сіздің товарыңыз, ол қойған товарыңыз бір-екі күндікте түсіп кетуі мүмкін. Рубльдің нарқында ол жаңағы неге түсіп кетті, инфляцияға түсіп кетуі мүмкін. Ол кезде сіз ұтылып қаласыз, соны күнделікті бақылап отыру керек. Екінші минусы, товардың мысалға сізге возврат қайтқан товардың сіз пин-код дейді ғой, ұрылған нең дұрыс болмаса, пин-кодтарың дұрыс болмаса, сіз товардың қайтып келгенін, болмаса сіздің товарыңыз сатылғанын білмей қалатын кездер болады. Возврат товарлары Вальберстің бір плюсы, возврат товарды өздерінің складтары сол жерде алып қалады. Егер де ол біздің республикадан шығып кетсе, Ресейге кетсе, ол сол жақта қалады. Возврат товарға ақша көбінен іркіліп келеді. Яғни ақша түсу жағада кішкене күту керек. Жалпы сатылған товардың да ақшасы кеш түсе ме? Кеш түседі. Қаншаға шамамен уақыт? Енді бастапқы алғашқы айларда осы кеш не болады. Өйткені сіздің алып баратын операцияңыз бақылауда болады ол кісілерде, олардың IT мамандарында. Егер дұрыс істеп жатсаңыз, онда сізге тез-тезден әрекет етеді. Егер қайте анадан бірден қайте упаковкадан қайте жасайтын болсаңыз, мысалы жаңағы пин-кодтан қайте жасайтын болсаңыз, сіздің жіберген товарыңыз, мысалға жіберген товарыңыз мына суретке сай келмесе, ол кезде Вальберс айтады. Айналайын дейді. Айналайын дейді. Сол алдамау керек Вальберсті. Біз енді қазақтар көбіне сондай құмарымыз ғой. Интернетте ала саламыз, жібере саламыз, упаковкасын ол кісілер қабылдаған кісілер көрмейді ғой. Содан кейін ол барған екен көреді. Содан кейін ол возврат қыла алмайды да, содан кейін көбіне сол ақшам қайда деп жүретін сол. Негізі алдамау керек. Дұрыс істеу керек, көп мағлұмат жинау керек Вальберс жайлы. Қазіргі таңда айналыссаң өте тиімді. Өйткені Ресей қазір біліп жатсыз, кез келген товарыңды алуға құшақ ашып отыр. Жалпы Вальберс деген, мысалға мен өзім қатты түсінбейді екен, бірақ көп көрем, жарнама жасап жатқан Вальберсті сатып жатқан адамдарды білем, жалпы көп көрем, бірақ түсінбейді екен. Мен сияқты түсінбейтін адамдарға айтыңызшы, жалпы Вальберс дегеніміз бүкіл СНГ сіздің товарыңызды көретін мүмкіндік қой. Бүткіл СНГ болғанда бұл жерде қырғыз елі бар, өзбек елі жоқ, айтып қояйын. Өзбек елі, қазақ бар. Енді мына бүткіл Ресей аймағы бар, республика, қаншама өзінің несі бар ғой, федерациясы бар ғой, сол бар. Еуропадан 1-2 мемлекеті бар. Енді болашақта және Австрия мен Норвегияны қосып алайын деген нелер бар, пландар бар. Енді Еуропаға шығатын нарықта несі бар, пландар бар. Жалпы біздің СНГ көреді. Жалпы бір товарды салдыңыз, бүкіл елге тарайды. Бүткіл. Бұлардың аудиториясы, мысалға Каспийді реклама жасамай қойын, Каспийдің аудиториясы 7-8 миллион болса, Вальберсті 100 миллионға жуық. 100 миллион? 100 миллион, өзіңіз ойлаңыз. Сіздің товарыңызды уже 100 миллион көрмесе де 60-70 миллион көрді. Негізі аудитория 100 миллионға жуық. Үлкен аудитория бар. Енді өз тарапынан айтыңызшы, нені сатып жатырсыз? Және де үстінен қанша ақша тауып жатырсыз? Мысалға, машинаның Nexia көлігінің фильтрі қадауой. Ресей Федерациясында бұл 2 есе бағасында. Мен несінде көрсете аламын, жаңағы 8800 деп тұр. Енді ойлаңыз, фильтр 8800. Біздің базарда, қара базарда 2000 теңге. Үстіне 6000 теңге көре аласың. 6000 теңге көре алмайсың, айтып қояйын. О, Вальберстің ұстап қалатыны бар. Вальберс қанша пайыз сайды? Енді пайызын деп айтпай қояйын, өзінің анандай комиссионный нелері бар. Где-то сізге 6000 болмаса 4000 теңге түседі. Сіз қара базарда 2000 теңге алған өзінде сізден 4000 теңге түседі. 4000 теңге. 6000 теңге шамалда, енді 8000 деп қойасыз. 6000 деп, жаңағы 4000 теңгесі қалтаға деген есеппен шығарасыз ғой. Күніне қанша сатасыз? Күні деп айтпаймын енді. Бір кейде болады, мысалға, фильтрге 1000 штук, 2000 штук заказ. Өткені айтып жатырмын, Ресей Федерациясында фильтрменен колодка дейді ғой, өте қымбат. Олар өздері алып сатады ғой, Ресей Федерациясында. Сіздің негізі сататын астаны осы бес товар, свечный провод дейді, осылар. Вальберсті қазақстандықтарды ала ма? Үстінен товар?
қазақстандықты да алады. Каспийге қарағанда тек қана осы Қазақстан нарығын айтайықшы. Енді Вальберстің қазақстандықты ала ма дегенде мынандай сұрақ бар. Егер сіз Алматыда саудамен айналыссаңыз, Алматыда точкаңыз болса, біздің аймақтағы Алматыдағы бағамен келмейді ғой сай. Алматы көрші мына Қытайға, Өзбек еліне жақын болғаннан кейін, Қырғыз еліне жақын болғаннан кейін бізге Алматыда товар өзі мына қап дейді ғой, үлкен қап. Содан кейін сен Атырауда мысалға Ақтөбеде 4000 теңгеден 3,5 теңгеден сатады. Енді есептей беріңіз. А сіз Вальберске 2,5 теңге деп қойшы, мақұл. Үстіне 500 теңге қой. Сен Қазақстанды алады өзін. Қалсын тез ақшан түседі. Қазір күніне қанша қабылдап жатсыз? Айта алмайсыз оны, бағана айттыңыз ғой. Бұл әр ай арқалай қой. Еркебұлан. Әр арқалай. Біз енді мысалға айтып кетейін, Еркебұлан. Егер де осы запчаспен айналысам десе, алып базардан алып сатам десе, ол күнделікті сонымен занимать ететін болса, тек мына немес, бір 7-8 запчастың түрі, мысалы басқа да заттармен айналысатын болса, үйде отырып істеймін десе, ол табысқа базардан қарағанда 3 есе, 2 есе арттыруға болады табысын. Біз енді базар бар, небіз бар, өзім жаңағы тірліктерім бар, басқа да кәсіптері бар, сонымен жүретін болған екен біз аса бір не қылмаймыз, мән бермейміз. Біз енді отбасылы бизнес болған екен, салып қоямыз да жүре береміз. Заказ келеді ғой деп күтіп отыра береміз. Негізі кәдімгідей күнделікті айналысып, обновлять етіп отырып, басқа түрлерін қойып, ассортимент жасап отырсаң, кәдімгідей бір үлкен бір айда, осы бір күндікте кәдімгі табысқа жетуге болады. Енді мен ол кісілерді білемін, істеп жүрген кісілерді. Енді складтан барсам, жігіттерді көремін кәдімгі. Күнделікті сонымен айналысып жүрген. Үйде отырып істеп жүрген де бар. Сіз қаншалықты конкуренттерді көрдіңіз Алматыда, Қазақстанда жалпы көлік саласындағы запчастар сатып жатқан? Енді біздің автокөлік, Nexia көлігінде конкурент былай осы тәнге дейін, осы 2022-ге дейін конкурент болған жоқ. Енді елдер біліп жатыр. Эконом класс, өтімді машин болған екен, конкуренттер басым болып кетті. Бұрын мүлдем жоқ еді. Өйткені елдің бәрі қашады, комфорт жоқ, анау-мынау деп. Халық енді түсінді. Эконом керек. Бизнеске эконом машин керек. Любой нәрсеге. Таксовать еткенге де эконом керек. Содан кейін бұл запчастар өте арзан, тиімді. Енді конкуренттер пайда болып жатыр. Енді бар. Жақсы. Мыналардың бағанағы қайтадан халыққа түсінікті болу үшін қанша әрқайсысын жеке-жеке тоқтап өтейікші. Мынадан мысалға біз мынадан сатамыз, және де Вайберста осы бағада тұр деп. Әрқайсысын жеке тоқталасыз ба? Енді мынау корейский технология. Свечный провод дейді ғой. Мына корейский технология, мына Қытайдан шығады. Вайберста 8.000 теңге. Бізде бұл 5.000 теңге. Бұл қара базар. Елге беретін болсам 5.000 теңге. Сіз өздеріңіз қаншадан? Бұл 3.800-4.000 теңгеге келеді. 3.800 енді. 3.800-ден кесесіздер 8.000-ға сата аласыздар. Вайберске сата аласыздар. 4.000 теңгеде. Вайберстің стайтыны бар, шамамен 2-2,5-дай табуға болады. Бензинасос 5.000 теңге қара базарда. Тоже фирма жақсы, өтімді. Вайберсте 12.000, 15.000-ға дейін бар. Вайберсте бензинасос. 5.000-дай табуға болады шамамен. 5.000 табуға болады. Енді құрмет көрермендер, енді кемінде күніне бір 5 заказ алғанның өзінде 20-25 ходовой запчастарды қою керек та. Арзан ходовой запчастарды қою керек. Жалпы бізге шығып жүрген осы видеоны шығарып жатқандағы мақсат не айтқыңыз келді? Сіз бізге хабарластыңыз, өзіңіз айттыңыз, давай жігіттер съемка жасайық дедіңіз. Мақсатыңызды айтайық. Еркебұлан, дұрыс, молодец, мен өзі осындай істеп жатқан кәсіптеріңізге ризамын. Мысалы, аудиторияларыңызға, былай каналдарыңызға ризамын. Мен өзім қараймын ғой ютубтарды. Мақсатым біз сияқты қарапайым қазақтың жігіттері базарда отырған болса, Кенжеқанда отырма, басқа жерде отырма, авто запчастьпен айналысатын жігіттер қосымша табыс табуға атсалысыңдар. Вайберсте қызғанатын түгі де жоқ, үлкен аудитория. Мен қоймасам да басқасы қояды. Мен сатпасам басқасы сатады. Содан кейін давай кірсіңдер осыған. Осы біздің қазақтың жігіттері бай бақуатты болсын. Мен соған не қыламын да, атсалысқым келеді. Білсін деймін да. Автозапчасть емес, негізі кез келген нәрсені Вайберстен сатуға болады. Кез келген. Бархолкке келдіңіз, Вайберске салдыңыз, үйге бардыңыз, тапсырыс түсіп отыр. Сезон, жазғы сезон. Көбісі плажға түседі, Қапшағайға барады. Соған қыздардың нелері бар, анасы бар, балдардың 12-несі бар, баллончиктері бар. Вайберске сал. Одан кейін Вайберстің бір плюсы, Ресей Федерациясы бүткіл ыстықта өмір сүреді деген емес.
Ресей Федерацияның бір жағы қыс болып жатады жазда. Сондықтан қысқыда нені Вальберстің таңдамайды. Қазір жазда шуба қой Вальберске. Арзан алды шубаны. Жазда арзан болады шуба. Вальберске қойды, жібер ана Сібірге. Ресей Федерациясы Сібірдікті алады, арзан болса. Вальберстің плюсы көп. Ол сезон таңдамайды. Бірақ енді Вальберсті тек Ресей қарайды деп ойламаңдар да, көрші Қырғыз қарайды. Қазақстан қарайды. Содан кейін ориентировка жасаңдар. Сезонға да қарап жұмыс істеңдер. Бір товармен шектелмеу керек, бір 7-8 товарды қою керек. Бізде жақында ғана бір Қайреке айтып еді, мен Вальберске кірдім, 3000 носки тапсырыс берді деп, өз андай қолай дірдіп кеткен кәдімгідей 3000 тапсырыс берді маған деп. Сондықтан да шынымен де Вальберста енді мен өз басым білмейді екен, мен қазір өзім айналысып көрмегеннен сіздерге ештеңе айта алмаймын, бірақ енді Бергаға айналысып жүрген адам ретінде, мен жанындағы адамдар айналысып жүрген ретінде жалпы сіздерге кеңес бере аламыз Вальберсті айналысып жасап көріңіздер деп. Негізі бұл YouTube-та бар ма? Нарықта бізде қазір конкурент жоқ, біз Қазақстанда. Вальберспен айналысып жатқандар. Онда конкурент жоқ. Қазір кіріп кету керек. Енді мына панкция дегенді қатты елей бермеу керек. Өтсеңдер қалып кетесіңдер. Өткен мына қазір бізге қарағанда қырғыздар, көрші мемлекеттер плотно кіріп кеткен. Қырғыздардың жастары, мына основном жастары Вальберспен базарда жұмыс істеп жатыр. Базарда. Егер қырғызға барғандар білет. Кәдімгідей кірісіп кетті олар. Сол үшін біздер де ат салсақ, Вальберске жұмыс істейік. Нарық бос, любой товарын сата аласың. Қарап отырмау керек, басқа да товар салып көре керек. Базардың ортасында жүрсе болды дейсің. Иә. Жақсы. YouTube-та бар ма негіз бұл? Тегін үйрете ме адамдар YouTube-та? YouTube-тан үйренуге болады. Оны өтірік айтпай қояйын. Бірақ қалай айтсам болады? Өз ана тілінде түсіндіретін адамдар аз. Сондықтан егер үйренемін деген адам болса, үйретеміз қолынан келгенше. Енді елдер сияқты анандай бағаны айтпаймын мен, конечно. Үйренем десе келсін, үйретем. Жақсы, қаншаға үйретесіз? Нақты айтайықшы. Нақты айтсақ 100 000 теңге болады. 100 000 теңгеге толыққанды үйретіп бересіз. Толыққанды үйретем. Егер запчастьпен айналсам десе, жаңағыдай 50 000 теңгелік бонус жасап, 50 000 теңгеге запчасть көлемді берем да, базар жаңа Вальберске салып көрсін. Мен ұсыныс мынандай. Кәдімгідей енді былай. Бонус қой былай. Иә, ұсыныс мынандай, тыңдаңыздар. Курс бағасы 100 000 теңге тұрады, бірақ оның ішінде 50 000 теңгелік мынандай, былай айтқанда комбо дейді ғой. Арнайы сіздерге арналған пакет бар, 50 000 теңгені товары кіреді ішіне. Соны аласыздар да OLX-ға, то есть Вальберске салып көресіздер. Мысалға оларда енді кім білет біреудің жол болғыш қой, мысалы Вальберске салды, бір 1000-2000 не алды. Тапсырыс алды, тауып бере аласыз, көмектесе аласыз ғой. Егер тапсырыс алса, запчастан проблема жоқ. Наоборот, қуана. Ал кез келген товарды мысалға сата аламын, то есть мен неге кіргім келмейді? Вот мынаған көліктердің запчастарына кіргім келмейді, басқа товар сатқым келеді десе, үйретесіздер, толыққанды. Салуды. Салуды үйретеміз. Былай Вальберстің қалай тіркелуге болады? Тіркелудің қателеспеу. Жаңағы несінен қалай жеткізу керек, қалай штрих-код жасау керек, қалай несін таңдауға болады, қалай упаковка жасау болады. Упаковканың өзінің ережесі бар Вальберсте. Упаковка дұрыс болмаса да жаман. Одан кейін сенімді складтар қай жерде бар. Вальберс туралы YouTube-та көп мағлұматтар, бірақ алаяқтар да бар ішінде. Ұрын қамау үшін көбіне практикасы бар Вальберс үйретем дегендерге жүгіну керек. Практикасы бар. Практикасы бар. Практикасы жоқ, теория жүзінде бұлай өзіңді теория ретінде оқи бересің ғой. Жақсы. Жалпы құрметті көрермендер, біз бүгінгі видеомен жалпы бір сіздерге ештеңе айтқымыз келмеді. Жай ғана пайдалы ақпарат Вальберс жайлы сіздердің мүмкін біреулерде жаман пікір бар шығар, мүмкін біреулерде жақсы пікір бар шығар. Соны сіздерге жақсы бір пікір қалыптастыру мақсатында, пікірлеріңізге пікір қосу мақсатында бұл видеоны бүгін шығарып отырық. Және де Бергаға енді өздеріңіз көріп отырсыздар, камераға мүлдем сөйлей алмайтын, түскісі келмейтін, басында біз хабарласқан кезде мен камераға түспей қойын, бірақ мен айтқым келеді, халыққа осындай нәрсе бар екенін айтқым келеді дегеннен кейін біз енді келіп бұл кісіні қинап түсіртіп отырық. Сол, айналсам десеңіздер, міне телефон номері қалдырдық, хабарласыңыздар, сұраңыздар.
бағасы 100 000 теңге сіздерге толыққанды автомобильдердің несін запчастарын береді. Өздері сіздерге салуға көмектеседі. Қалай салу керек, қандай артықшылықтары бар, кемшіліктері бар. Сол кезде 1-2 аптаның ішінде ақшаңызды толыққанды қайтарып аласыз, және де үстінен 75 000 теңге таза пайда көруге болады. Бұл енді заманауи, былай айтқанда кезінде таргетті де, инстаграмды да менсінбеген шығарсыз. Бірақ таргет пен инстаграмды барғын уақытында үйренген адамдар қазіргі таңда өте жақсы табысқа ие. Сондықтан да дәл қазір сіздің уақытыңыз шығар. Бәлкім Wildberries-тің уақыты келген шығар. Сондықтан да үйреніңіздер, қолданыңыздар. Wildberries-те жарнамалаудың қажеті жоқ. Мысалға менің фильтрімді қойып, аға мына жарнама жасайын ба деп керек емес. Wildberries өзі жарнамаланған үлкен компания. Аудиториясы үлкен. Instagram сияқты емес. Facebook сияқты емес. Бұл жерге жаңағы сіз айтып отқан таргет керек емес бұл жерге. Текст жазып отырудың қажеті жоқ. Бұл жерде дайын тұр тексті. Аппаратта таба тіркей саласыз болды. Бірақ және бір айтатын бәрінің жолы бола бермейді. Мен оған гарантия бермеймін. Мысалы маған ертең келем жазылам, оқимын, тоқимын деген адамдар болса, 100% бәріне кепілдік бере алмаймын ерте болам. Өйткені оның әр адам ішкі дүниесіне байланысты, сезіміне байланысты, құлшысына байланысты. Егер мына баспен дұрыс ойлап жұмыс істесең, ақшаны көптеп тауға болады. Егер бір істеп береді деп ойламаңдар, оны өзің жүгіресің. Біз жолын көрсетеміз, бар мағлұматты береміз. Егер ары қарай табыс болмай қалса, егер Wildberries-тен жаңағыдай заказ болмай жатса, ол мен қолда тұрған жоқ. Өйткені Wildberries үлкен компания, оны Wildberries шешеді, мен емес. Ерке болады. Дұрыс қой, дұрыс қой. 100 миллион халық, 100 миллион қарал. 100 миллионнан көп дәже. Енді 100 миллион аудиторияға сіздің кішкентай ғана мына бір дүниеңізді салсаңыз, ішінде енді даже 0,00001% алған өзінде кем дегенде бір 1000 адам тапсырыс беруіне мүмкіндік бар. Сондықтан да мүмкіндік жібере алмайық. Басқа айтарыңыз бар ма? Жоқ, басқа айтатыным жоқ. Жұмыс істеңдер. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Телефон нөмірін қайтадан қойдық. Әрбір қазақ бай болу керек, бақуатты болу керек, заманнан қорғамаңыздар, заман талабына сай болайық. Сол кездескенше.